Амантай ағай. Саламатсыздар ма, балалар, қалайсыздар? Ой, тойға баратын ұқсап әдемі болып киініп алыпсыз ғой. А че, бізге бір әдемі болып киініп жүруге болмай ма? Сабақтан кейін тойға барамын. Енді баршаларыңды келе жеткен жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Бәрін жақсы көремін. Мен ұрсам кейде аралан. Ай, бұл жыламайды. Бор лақтырамын сендерге. А? Құсқым келіп тұр. А, шығып бересің ай бұл. Мен бола ма? Иә. Асқар, маған 10 мың теңге бар, бор әкел бар. О, ағай, мынау фальшивый ақша ғой. Енді фальшивый екенін біліп қойып жатса, 11 класстардан алып келе саласың да борды. Білмей жатса, нан, пан, колбаса, сушняк, ананы алып келе саласың. Сендерге бір дерзкий анекдот айтып берейін. Бір күні бір сантехник. Ой, ағай, ұялмайсыз ба? Қыздар отыр ғой класс. Е, қыздарға айтқанмын өткенде, сендер жоқта. Сендерге айтып берейін да. Бір күні классқа барып келдім, кім ҰБТ-ға қатысады, ертеңнен бастап даму онлайнда дайындаласыңдар. Ой, кім ол ағай? Дос бала ғой, сондай ҰБТ-ға дайындайтын орталық ашқан ғой. Қазақстандағы ең мықты мұғалімдердің бәрі сол жақта. Қаңтарда болатын ҰБТ бар ғой. Иә. Соның тесттерін бәрін сол жақта талдау жасайды. Сенің официант досың. Қонақтардың бәрі кетіп қалды ма? Иә. Жаңа мына жүзімді алып келеді, жаман жегім келді. Жеп алайын жоқ. Берші, әкеші. Екі сок алып алдым. Не істейсің оны? Өткіземін ғой шығып магазиндерге. Біреуінше 350 теңгеден алады. Тамаққа кетсе, сен жұмыс істейді деп келіп отырып. Жындысыңдар, е? Жаңа банкет болған, беш бармақ, анау салат палаттар. Сәл желінген енді, ет аздау. Теплый салаттың құрамына не кіреді? Ол салат жоқ бүгін. А? От шефа ше салатта. Салат от шефа, ол салатта жоқ бүгін, жасаған жоқ. Андай помидор огурцы салат бар, жаңа қысылап тұзымен. Соны әкелсе. Інім, жақсы обслуживание көрсетсең, жемей қалдырып кетемін. Болды ғой. Ә, мен қолымды жуып келейін, бар ба? Отыра беріңіз қазір мен өзім. Аға, әкеліңіз, осы жерді жуып. Мен ба бірдеңе әкелмейсің? Өзім сүртіп алсам, аға, қолымды жуа беріңіз. Ой, молодец. Міне, аға, сүртіп алыңыз. Қандай ресторан мынау? Әкелсең ғой өзіміз. Иә, бәрі осындай. Не, қолыңызды әкеліп жуып беремін. Тамақтары дәмді болса? Қазір тамақтарыңызды алып келіп беремін, аға. Осы жерді кішкене сүртіп тұрыңыз. Мына жақсы екен. Счет 6900 болыпты, міне саған 7000 теңге. 100 теңге өзің алып қал. 100 теңге? Иә. Ойбай, чегі беремін. Айдана, мына жерді жинап алшы өзің. Ей, лақтырма, бергелі. Біліп тұрып сұрақ қоятын роднойың. Брат, мусорға тастайын деп жатсың ба? Жоқ, қойып қоямын, кешкісін алып кетемін ғой. Просто үйде орын жоқ та. Зажигалка бар ма? Темекі шегейін деп жатсың ба? Жоқ, бля, тісім шұқиын деп жатырмын ғой. Брат, машина жуып жатсың ба? Жоқ, сыртын сулап қояйын деп едім ғой, әдемі қылып. Өзі қатты түсіп қалатын қылып. Брат, такси тоқтатып тұрсың ба? Жоқ, просто саусағымды сулап едім ғой, жаңа кепсін деп. Таза ауа жұтып тұрсың ба? Жоқ, құстар кіріп кетпесін деп қарап тұрмын ғой. Брат, сиін деп жатсың ба? Жоқ, шалбарымды шешіп қарап тұрайын деп тұрмын. Өзі ағып түсіп қалар қашан деп. Киім жуайын деп жатсың ба? Жоқ, мына киімдерді сап қойып басын айналдырайын деп жатырмын. Кірсейші кел. Брат, досың ба? Жоқ, құлым ғой, қазір жұмсаймын. Бар ана ағаштарды таза. Аяқ киім тазалап жатсың ба? Жоқ, бля, сыртын жұқартып қойып жатырмын, жазда кием ғой ертең. Мен бар, қанат үшеуміз бар. Брат, свет өшіп қалды ма? Жоқ, бля, әлемді қара түнек басты. Алиса, играю. На музыканы білемін мен. Қазақша музыкалар қойып только. Мен ұйықтауға. Блядь, мен қайғырып ұйықта, қайғырып ұйықтасын деп айттым ба, блядь, мал, Алиса, суға, ма. Сен шақырып отыр. Жоқ, Жан, сен шақырып отыр. Сен шақырып отыр? Жан, не істейді олар мені? Сен шақырып жатыр деймін. Е, бергел деді ғой сен ғой. Жан, сен де айтып жатыр деймін. Е, сумка тағып алған, сен бергесей сумкадағы. Сумкадағы деп отыр ғой сен. Жан, сен сумкаң бар, қарашы. Барсетка ғой бұл, сенікі сумка ғой. Жоқ, менікі оған жатпайды, сен шақырып отыр, Жан, не істейді олар? Очки тағып алған, очки, бергел, крутой, бергел. Очкидегі деп отыр ғой. Жан, мен сенде де очки бар. Е, бұл очки өтірік қой мынау, қарашы мынау очки мынау Жоқ, домалақ. Жан, қойшы, сен шақырып жатыр. Е, сүндеттелгені, сүндеттелгені, бергел. Жоқ, брат, христиан, христиан. Улетаю, я не могу без